Ал премьер-министр Серік Ахметов Алматы қаласының әуежайы маңында CRJ-200LR ұшағының құлауы салдарынан орын алған қайғылы оқиғаның себебін тексеру жөніндегі үкіметтік комиссия құру туралы үкімет қаулысына қол қойды. Үкімет басшысының баспасөз қызметінің хабарлауынша, комиссияға премьер-министрдің бірінші орынбасары, өңірлік даму министрі Бақытжан Сағынтаев жетекшілік етеді. Оның құрамына төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко, көлік және коммуникациялар министрі Асқар Жұмағалиев, бас прокуратура, бас көлік прокуратура және басқа мемлекеттік органдардың өкілдері кіріп отыр. Қазіргі уақытта комиссия апаттың себебін анықтау жұмысына кірісіп кетті. Ұшақ туралы ақпарат CRJ-200LR, борт нөмірі UPCG-006, зауыт нөмірі 7413. Пайдалануға берілгеннен бергі ұшу сағаты 25707 сағат. 22975 рет ұшып қонған. Соңғы рет 2011 жылдың 26 маусымында жөндеуден өткізілген. Ұшу жарамдылығы сертификатының мерзімі 2013 жылдың 20 қыркүйегіне дейін.